Ақша әкімшілігі босқындар мен басым бөлігі мұсылмандар тұратын 6 елдің азаматына виза берудің жаңа тәртібін бекітті. Енді Сирия, Судан, Иран, Ливия, Сомали және Йемен азаматтарының Ақшқа кіру үшін бұл елде туысы болуы шарт. Онда да алыстау ағайын емес, бір туған бауыр, әке мен бала немесе ерлі-зайыптының бірі болу керек. Ал егер ондай туыс табылмаса, Құрама Штаттармен іскерлік байланысың болуға тиіс. Сонда ғана Ақшқа кіруге рұқсат етілетін құжат беріледі. Бұл талаптың барлығы Американың тиісті елдердегі дипломатиялық өкілдіктеріне жіберілген. Ақш президенті Дональд Трамптың айтуынша, жаңа ереже жергілікті халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қабылданды. Билік мемлекеттің қауіпсіздігіне қатер төндіретін жандардың елге кіруіне жол бермейді.